Әбілхан Қастеев атындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік өнер музейінде белгілі суретші Есімғали Жұмановтың жеке көрмесі ашылды. Көрмеге 90-ға жуық жұмыс қойылған. Оның үстінде жаңа алғашқы бастапқы кездегі шығармашылығымен қатар осы қазірге дейінгі жазып жатқан соңғы осы 2019 жылғы суреттері де бар. Суретші осы жыл аралығында көптеген жұмыстар жазып отыр және әртүрлі ауқымдағы, әртүрлі көлемдегі тақырыптардың бәрін қозғап, және кескіндемелік және графикалық және инсталляциясы бар. Суретшінің көрмеге қойылған туындылары идеясы мен мазмұны жағынан бірін-бірі жалғастырып, адамзат бойындағы тылсым дүниелерді айшықтап тұр. Авторлық стильді анық байқауға болады. Әр картина өнер иесінің өте сезімтал, көреген, шебер суретші екенін көрсетеді. Көрменің тақырыбы да ерекше. Көрменің тақырыбы бейсаналық экзистенция дейді. Экзистенция деген, мына сөздерді айырып алайық, бәрін түсінікті болу үшін. Экзистенция деген существование деп аударылады на философский терминологии. Бейсана дегенді білесіздер, мистика, орысша, вообще жалпы ағылшынша да, орысша да мистика деп аталады. Мына қазіргі бүгінгі өмірімізде бұндай мына қозғалыс, құбылыс адамның санасында негізі бар. Сол үшін осы көрмені солай атадым. Бүгінде Есімғали Жұмановтың авторлық туындыларының саны 200-ге жуықтайды. Оның шығармашылығында портрет, пейзаж, натюрморт жанрлары, мистикалық сюрреализм бағытымен үндесіп, драматизмге толы туындылар бейнеленеді. Суретшінің туындылары еліміздегі осы Әбілхан Қастеев атындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік өнер музейінде, Қазақстан Республикасы президентінің резиденциясында және шетелдердегі АҚШ, Франция, Германия, Түркия, Швейцария, Голландияның жеке коллекцияларында, Пекин музейлерінде сақталған. Әр салаға атызын салып, әр саладан өзіне шығармашылық бір нәр алып жүрген азамат. 70-тен асқаннан кейінгі бір халықта, халықтың алдында беретін бір үлкен есебі деп барау керек. Және бұл көрменің жалпы біздің бейне өнеріне қосатын үлесі де осы жерден көрініп тұр көп екендігі. Енді бір нәрсені айта кету керек, осы көрмеден мысалы мен ойлаймын Қазақстанның музейлері, сурет музейлері біраз шығарманы алу керек қорына. Себебі бұл бағытта жұмыс істеп жүрген суретшілер өте аз. Шебердің қолынан шыққан туындыларды өз көзіңізбен көріп тамашалағыңыз келсе, Әбілхан Қастеев атындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік өнер музейіне келіңіз. Көрме наурыз айының 3-іне дейін жалғасады.